Salamlar, hürmetli okuyucularım, yakın çağdaylarım. Bugün 138. sabah, yani o sabahın belirgen hesaptan şartı men, yani sol şartka 8 hesaptan şartı jolları men tüsündüretim bolamın. Birinci hesaptan şartı boyunca teңдеуді ықшамдау дегеніміз не? Yani sol теңдеулерді ықшамдап шешіп шық дейді. Бұл жерде бірінші көбейту, теңдіктің кейінде көбейту берілген. Ықшамдау үшін бірінші мына берілген амалдарды орындап боламыз. Теңдіктің оң және сол жақтағы амалдарды орындау мүмкіншілігіміз болса, барлығын орындап, оларды қысқартатын, көбейту, қосу, азайту амалдарына сәйкес орындалып, яғни жай теңдеу түріне келтіреміз. Мына жерде күрделі теңдеу берілген, оны жай теңдеу түріне келтіруді ықшамдау деп айтамыз. 76 көбейген x тең 38-ді 50-ге көбейтеміз. Ол деген сөз 19000. Ал енді x-ті табу үшін 19000-ді бөлеміз 76-ға. X тең 25 болады. 19000-ді 76-ға бөлеміз. Келесі екіншісі, яғни ол жерде де ықшамдап аламыз. Бірінші мына жақшаның ішін қосып аламыз. 1 x-ға 9 x-ті қоссақ 10 x болады. 10 x-ті 12-ге көбейтеміз. Сол кезде 120 x болады. 120 x тең 480 болады. X-ті табу үшін 480-ді бөлеміз 120-ға. X тең 4 болады. Бұл жерде x-тің мәні 4 екен. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмада бірінші қосамыз, мына екеуін қосып аламыз. Содан кейін мынадан шыққан жауапты мына жақтағы жауаппен азайтамыз. 456-ға қосамын 768-ді. 8-ге 6-мыз 14. 11 ана 1 мен 2 12 болады, тағы бірде 11 12. Мына екеуін қосамыз енді. 1567 қосылған 765. 12 1 12 13 12 13 ана 1 2 болады. Сонда А тең 2332 азайған 1224 болады. А тең 2332 азайған 1224. 12'den 4'ті азайтсақ 8. 2 0 болады. Мына жерде 1 1 1108. Келесі есептің шарты бойынша, теңдеудің шарты бойынша мына екеуі қосылады. 5x-ға 3x-ті қосамыз, 8x шығады. 1000-ға мына минус 200 деген оң жаққа плюс болып өтеді, сонда 1200 болады қосылып. X тең 1208-ге бөлеміз. Яғни 12, мына 4, 45, 150 шығады. Жауап 150, орнына апарып тексеріп көруге болады. Жалғастырамыз келесі есеп. Келесі есебіміз бұл екінші есеп. Өрнектерді жазайық. Бір барқыт гүлдің бағасы А теңге, ал бір раушан гүлдің бағасы одан 30 теңге артық. Енді мына сұрақтарға жауап беруіміз керек. Бірінші сұрақ бойынша бір раушан гүлдің бағасы. Бір раушан гүл. Раушан гүлдің бағасы барқыт гүлден 30 теңгеге қымбат. Барқыт гүл А одан 30 теңгеге қымбат. Демек А қосылған 30 деген сөз. Бір раушан гүлдің бағасы міне. 5 барқыт гүлдің бағасы. 1 барқыт гүл А болса, демек 5 көбейген А болады. 5 А деп айтамыз. 3 раушан гүлдің бағасы. 1 раушан гүлдің бағасы міне берілген. Енді оны 3-ке көбейтеміз. 3 көбейген А қосылған 30. Оны жақшаның ішінде жазамыз. Себебі мынау бір бүтінді мына көрсетіп тұр. Яғни қосу. Мына қосу амалы бірінші орында алады. Содан кейін 3-ке көбейеді деген сөз. Егер сразу 3-ке көбейіп кетсек, бұл жерде А мен 3 көбейіп кетеді. Яғни есептің шарты бұзылады. 5 барқыт гүл мен 3 раушан гүлдің құны. Ол дегеніміз 5 А қосылған 3 жақшаның ішінде А қосылған 30 болады. Осы берілген өрнек, мына айтылған есептің шарты бойынша математикалық түрде жазылған түрі. Есепті әріпті өрнек құрып шығар, өрнекті ықшамда дейді. Бұл жерде 2 кг алма мен 6 кг алмұрт сатып алыпты. 1 кг алманың бағасы x теңге, алмұрт алмаға қарағанда 70 теңге қымбат. 2 кг алма мен 6 кг алмұрттың бағаларын қосыңыз, қанша теңгеге тең? X-іміз 100 теңге болса,
Алмамсы x болса, алмұрт одан 70 теңге қымбат. Алмұрттың бағасы x плюс 70 деген сөз. Демек, 2 килограмм алма, 2 көбейген x, яғни алманың 1 килограммы x теңге деп белгіленген. Қосылған 6 килограмм алмұрт, 6 көбейген, міне, 1 килограмм мына теңгеге тең. Демек, x қосу 70 дейміз. Тең, x-тің орнына 100-ді қоямыз, 2 көбейген 100. Қосылған 6 көбейген 100 қосу 70 тең. Екіні 100-ге көбейтсек 200 қосылған 100-ге 70-іміз 170 болады. 16-ға көбейтсек 1020 болады. Екеуіні қосатын болсақ 1220 теңге шығады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма 3-ші тапсырма. Үшінші тапсырманың шартыны оқып қарап шықсаңдар болады. Бұл жерде берілген шартына сәйкес есеп құрастырылған, есептің жауабын шығарыңдар деп тұр. Бұл жерде жауабын шығару үшін 9 миллионды n-нің орнында 50 тұр. 50-ге бөлесіңдер, сосын 30 мыңнан азайтасыңдар. 180 мың шығар. Одан азайтасыңдар 30 мыңды. Сол кезде 150 мың шығады. Жаңа технология бойынша сол сомаға кәсіпорын қанша бұйым шығара алады деп тұр. Яғни негізінде бастапқы бір бұйымның бағасы 180 мың теңге болған, ол 30 мың теңгеге жаңа технологияларының күшімен 30 мың теңгеге арзандаған, сондай ол 150 мың теңгеге түскен. Демек мына сомаға 9 миллион дегенге 150 мың теңгеліктен қанша бұйым жасауға болады? Ол үшін 9 миллион бөлінген 150 мың болады. Бұл жерден 60 шығады. Яғни мына берілген басында 50 данасы шыққан, енді ол 30 мың теңгеге арзандаса 60 данасы шығады екен. Келесі тапсырма, мына берілген өрнек бойынша 138 қосылған m минус 24 өрнегі бойынша есеп құрастыр. Егер m тең 58 болса, m-нің орнына 58 қосамыз. Қоямыз 138 қосылған 58 азайған 24. 138-ге 58-ді қосамыз. Сосын азайтып тастаймыз. 196 шығады, одан 24-ті азайтамыз. 172 шығады. Жауабы 172. Келесі тапсырма қос теңсіздікті жеке екі теңсіздіктермен алмастырып жазыңдар деді. Бұл үшін, яғни мына жерде бізде кім туралы айтып тұр? X туралы айтып тұр. X-ті белгілеп аламыз. X'ten kim ülken? Ya bu masa kim kişken tay son anıttayımız. X'ten kişi kim? 385. Yani X ülken. Mine X kim? Nanın ağzı karap dur. Tensizlikten. Demek X ülken 385'den. X kimden kişken tay? Ol 392'den. 392'den. Buna cede aytıp dur. Mine kişken tay. X kişken tay deyip dur. Buna cede de dels olay bulat. X'imiz ülken 521'den. X'imiz kişkentay 530'dan. Yani bunun cevabını san sövlesinde belirlendir degen. San sövlesini sızıp, o şerde sanları belirlep çıkarsınlar. 385'den 392'ye deyin. Mına jerde 521'den 530'a deyin. Sonun içinde, yani figür olacaksa da onun cevapları mänin, yani anıktap kösetinler degen. 385'den ülken bolgan sandar. 386, 387, 388, 89, 90 және 391-ге дейін болған аралықтағы барлық сандар мына теңсіздіктің жауабы болады. Келесі теңсіздіктің жауаптары ол 522-ден басталады. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 529-ға дейінгі болған барлық сандар осы теңсіздіктердің жауабы болады. Келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырма 5-ші есеп, есепті шығар дейді. Нұрлан былай дейді. Алдыңғы күні менің жасым 9-да болатын. Алдағы жылы мен 12-ге толамын. Бала қай күні туылған? Соны сұрап тұр. Ол енді бұл есептің шарты бойынша бірнеше нұсқасы болуы мүмкін. Мен бір нұсқасын түсіндіріп берейін. Бала айтып тұрған, яғни оның айтып тұрған күні алдыңғы күні деген мына 30-шы желтоқсан. 30-шы желтоқсан. 31-ші желтоқсан оның туған күні.
Yani mına günü 30-cı jeltapsan günü ol 9 jaşta bolgan. 31 günü ol 10 jaşka toladı. Al endi aldagı jılı bul bugün aytıp dur. Yani mına birinci kantar günü aytıp dur. Birinci kantar ol ötken jıl ötüp ketti o. 31-ci jeltapsanda ol budan aldıngı jıl ötüp ketti. Yani birinci kantardan basta ol jaŋa jılga ayak bastı. Jaŋa jıl yani osu jıldın soŋğı 31-ci yıl 90 günü ol 11 yaşka toladı, durs pa? Osu yıl, mına 1-ci kanktar dep aytıp durgan, öz söylep durgan günü. Ol 1-ci kanktar günü aytıp dur koy bul sözdü. Aldıngı günü dep, aldıngı. Aldıngı günü olup 9'da bolgan, keşe ol 31 günü, yani tuğan günü boldu, sodan ol 10 yaşka toldu. Al bir yıl mına ol 1-ci kanktarda söylep dur. Bu yılgı 31-ci yıl 90 günü tağı 11'ge toladı. Энди өзү айтып тур. Алдагы жылы, яны мына жылы эмес, будан кейинки жылы деп тур. Одан кейинки 31-ci жыл 90'da ол 12'ге толот. 12. Мына жыл 1-ci каңтарда сөйлөп турган жылы, яны 31-ci каңтар жыл 90 күнү ол 11'ге толот бул айда. Сонда бала кай күнү туулган? 31-ci жыл 90. Бүгүнкү сабак осу менен тамам окуучулар. Сау болуңуздар.